Ішім пысып кетті, тамақ жеп алдық. Е, досым, досым. Мен медаль алдым. Мен медаль алған үшін телефон берді. Е, молодец. Айназда, сендерге ұлы нәрсе көрсетейін ба? Иә. Мен айтайын ба? Істей қалған. Айтпақшы, менің ағам iPhone 11 алып келеді. Давай. Аяғым шығып кеткен. Тоқта. Е, бандиттердің істері ма? Е, бандиттердің істері ма? Бандиттерге звондап. Таяқ қалуымыз мүмкін. Олар бізден, походу, оңай құтып кеткен сияқты. Біздің жігіттер полиция малицияға салып қалған жоқ. Жоқ. Оны қайдан білесің? Көрдім ғой. WhatsApp'тан жіберді. Енді олармен сөйлесу керек сияқты, походу. Жеке марсылдап жатқан жақта.